Мексиканың Сочимилько қалашығында әжелер арасында сұлулық сайысы өтті. Бұл елді мекен ел астанасы Мехикодан 28 шақырымда орналасқан әдемі апалар жарысына барлығы 14 үміткер қатысты. Ұлттық киім киіп, бастарына гүлден тәж тағып шыққан олар ән салып, би билеп өнерлерін ортаға салды. Көңілді шараның өтіп келе жатқанына 60 жылдан асыпты. Бұл апаларға ұлдарымен қыздары сайыс барысында үлкен қолдау көрсетет, бірақ олардың осы жарысқа қатысқанын құптамайтын балалар да жоқ емес. Бұл шараның мақсаты оларға жан-жақты қолдау көрсетіп, жандарын сергітіп, жақсы көңіл күй сыйлау.